Шаршап кеттім уже, бағанадан бері жүрмін. Енді мен мына жаққа қарай. Ей, анау анау емес па? Анау, анау, анау ше, анау, анау, анау емес па? Е, сол ғой, анау алдыңғы менен ақша сұраған, соған тесіп кеткен емес пе еді? Ема, ана мені көріп қойса, аямайды. Келді ме? Біреу келді. Неге шақырдың? Неге шақырдым онда? Мені ұрып кеткен екі дос қой, білесің ғой? Ема. Иә, білемін. Сол екі достың біреуін маған ертіп әкелуің керек. Не әкелу керек? Біреуін ертіп әкелесің маған, немесе басынан айырыласың. Жарайды, жарайды. Ал солардың біреуін ертіп әкелмесең, басынан айырыласың. Әкелсең, мен саған көп алмас алып беремін. Ема. Жақсы. Давай, мен саған сенемін. Жақсы. Давай. Давай, алып келуге тырысамын. Давай, сенемін саған. Ертең күтемін. Жарайды. Ема. Е, соны аналар қазір бізге тесіп кетпекші болып тұр ғой, ана біреуі. Ананың түрін дұрыстап қоя алмадым ананы, бірақ анау алдыңғы бандит келгенде 100% сендім ғой ананың. Ема, бағананы айтуым керек мен. Ана Максим ой, Максим мына жақта тұрған бағана. Е, Максим, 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 Ау. Максим. Ау. Бәләу, бәләу. Бағана бір бәле көрдім ғой мен, не көрдім десей сен? Не көрдің? Не көрмедің десей мен? Айтайын оны. Е, күлме. Е, бағана не көрдің десей сен? Не көрдің? Е, в общем ше, ұзын сөздің қысқасы ше, бағана бүйтті ғой, ана кешегі бандит ше, сол ана сөйлесіп отты ғой, ана бандит ше. Иә. Ана сол ше, ана сен атып кеттің ғой алдыңғы. Иә, иә, сол скорпион сияқты бір киім киіп алған да, сол бір жұмысшысына айтты, ана екі достың біреуінің басын алып кел, әйтпесе өлесің деді. Онда біз ше, біз бір біз бір бір бірімізді сатпай. Иә, до конца ғой, братан, мен сені сатпаймын, өле өлгенше сатпаймын. Сен үшін до конца, сен де мені сатпағансың. Мен сенімен мақтанамын. Иә, сондай. Люблю деп. Сондай ғой. Иә, тағы да бір рет, досым. Қай жерде тұр? Біз кек алу үшін жоспарлап алуымыз керекпіз. Кеттік, жоспарлап алайық біз. Оны Досым, тез. үшінші рет, досым. Болды, в общем, ұзын сөздің қысқасы, түсіндің ғой, иә, тактиканың бәрін. Сен тупить етпей, нормально жүр, мені сатып кетпе, мен де сені сатпаймын. Осы, тоқта, ант ет, ант беріп қояйық. Сен сол кезде қалай құтқардың, солай құтқарамын ғой. Е, родной, мен саған сенемін ғой, мен де сені сатпаймын. Давай, тактикаға көшейік, кеттік. Алға.